сәлем оқушылар ә, бізде төртінші тараудың бірінші есебі с елінің халық саны 6 миллион үш жүз адам егер с елінде жыл ішінде 96 алты бала дүниеге келсе ал өлім жітім коэффициенті жеті бүтін құраса с елінің табиғи өсімі қанша адамды құрағанын есепте дейді енді бізге ә, табиғи өсімді анықтау үшін туу көрсеткіші керек және де өлім жітім көрсеткіші керек туу көрсеткіші бізге белгілі 96 алты мың бала туылған ал өлім жетім көрсеткіші коэффициент арқылы берілген жеті бүтін оннан бес деп осыны санға айналдырып алуымыз керек жеті бүтін оннан бес дегеніміз не ол ол дегеніміз мына 6 миллион үш жүз жиырма мың адамның әр мың адамына шаққан кезде жеті бүтін оннан бес адам қайтыс болған осы арқылы біз жалпы мемлекет аумағында қанша адам қайтыс болғанын анықтаймыз оны анықтау үшін мына 6 миллион 320 мыңды көз алдымызға балай елестедейік. Мемлекет аумағында қалық саны мың адамнан тұратын қанша микрайон бар. Сонда микрайондарға бөліп тастайық, мың адамнан тұратын. 6 миллион 320 мыңды мыңға -да бөлетін болсақ, олар қысқарады да, 6320 микрайон болады. Солай елестеде беріңіздер есепті түсіну үшін. Осындай мүні 6320 микрайон бар екен. Әр микрайонда мың адамнан бар енді бізге айтып тұр әр микрорайонда қаза болған адамдардың саны бір жыл ішінде 7,5 бүтін тең әр мың адамға шаққанда енді осы 6320 микрайонның арғайсында адамнан қайтыс болса мін көбейтеміз 7,5-ке, сол кезде бізде шығады так қырық жеті болады 47,400 адам яғни бір жыл ішінде қаза тапқан адамдардың жалпы саны мемлекет аумағында 47400 адам екен ал туылғандардың жалпы саны 96.000 адам екен енді бізде табиғи өсімді анықтау үшін туу көрсеткішінен яғни тоқсан алты мыңнан азайтамыз өлім көрсеткішін қырық жеті мың төрт жүзді сол кезде бізде шығады қырық сегіз адам плюс яғни халық саны табиғи өсім оң сальдоны көрсетіп тұр 48.600 адамға артқан ол бізде дұрыс жауабы с болады